Kazak en ünürünü tıngdan türün salgan tabılda Dosumov tere bolsa bugün 56 jaska tolar et. Ol Kazak'tın tunguş bard akını. Respublikalık ökülü Ümit Baykauının diplomantı, oblıstık jastar sıylığının laureatı, medenet kayratkere. Kaharmandık ruh, el men jerge degen şeksi süyüspenşilik tabıl ölündörüne tən bastı erekşelik. Ol babadan kalgan jıraulık poeziyanı batıstın bardtık stilimen ündüstürdü. Bugün aramızda bolmagan men ğibratlı ğımırı, örülü öneri arkılı el jadınan мәңгілікке орын алды. Бұл дүние айналған мен сырласына, мен де біл мәңгі бақи тұрмасына, бір күні Құдайыңнан хабар келсе, шығасың сен де құрбым құрбасына, бір күні Құдайыңнан хабар келсе, шығасың сен де құрбым құрбасына. Қайғырып досым түгіл. Атырау өлкесінің қай аймағын қарасаң да талантты жанға бай. Соның бірегейі табылды Досымов. Ол өзіне ғана тән дауса, әні мен өткір сөзді поэзиясы арқылы елдің есінде қалған өнерпаз. Сәйгүлік, биіктік, ұйықтап кетсем, ақ дидарың айсында өлеңдері қалың көпшіліктің көңілінен шықты. Шырқаған әні құлақ құрышын қандырып, өзі де сахнаның сәніне айналған еді. Көзі тірісінде талантын шыңдап, өнерін қастерлеген санаулы адамдар болды. Солардың бірі Мұхтар Сапарғалиев. Табылды мен танығаным осы өздерің сияқты телевизия арқылы танығам кезінде. Телевизордан 92 жыл тамашадан көрген, оған дейін аудио кассеттерін жинап, сол өнерінде тәнті болып жүрген адамның бірі едім. Енді бәрімізде жас болдық. Кезінде Высоцкий Владимир Семенович. Соған табындық қой енді. Өйткені қазақта барып болған жоқ. Содан кейін табыл танығасын осылай көптен бір таңсықым келіп жүретін ойым болды. Осы индерде тұратынын білем. Өзім мына көршілес осы Орал облысынан Ақжайық ауданы Чапайда тұрам өзім. Содан мына жергілікті өзіміздің ақынымыз Сағынтай Бейсенғалиев құрдасым. Сол кісі біздің ауылға көшіп келіп, содан әңгіме шығып, сол табылды білесің бе деген табыл жайлы әңгіме шығып, сол табылды білемін деп сөйлеп, сен соны мені таныстыршайшы деп, осымен арнайы іздеп келдім табылдың үйіне. Осыдан бір екі жыл болатын, үйіне ат басын тіреп кәдімгідей, сонда танысып, содан аға іні болып кеттік, араласып құраласып, осы уақытқа дейін келеміз. Өмір баянына көз жүгіртсек, табылды Досымов 1982 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық мемлекеттік университетінің журналистика факультетін тәмамдады. Университет қабырғасында жүріп, әншілік, сазгерлік, ақындық таланты қалыптасып, қалың жұртшылыққа жарқырай көрінді. 90 оқиғасынан кейін жас табылды, оқудан шығып қалып, кейін қайта жалғастырды. Оқуды бітіргесін туған жеріне оралды. Мамандығы журналист бола тұра өнерді серік етті. Шығармашылығы да шындала түсті. Оянбай қалам бұл шынды ұрыспа қарғам, шөлмек түрліктің белгілі құлайсынлары, гитарамдағы біреусіз бұрышта қадыған, бауырыңа басып егілі бір жылайсың әлі. Гитарамдағы біреусіз бұрышта қадыған, бауырыңа басып егілі бір жылайсың әлі. Табылды Досымов Атырау облыстық телерадио комитетте, облыстық филармонияда редактор, Индер ауданындағы Махамбет қорығын тіл басқармасын басқарды. Индер аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы секілді қызмет атқарды. Сегіз қырлы бір сырлы тұлғаның шынайы, өміршең туындылары халық жүрегінен өшпестей боп ойып тұрып орын алды. Бүгінде оның сара жолын өз ұлы Абыл Аяш жалғап, өнер ауылынан алыстамай, өмір жолымен қоса тізгіндеп жүр. Ұнатамын мен сені, арманымда еңселі, өмірімнің өлшемі ұнатамын. Баласы да Асқар Таудай әкесінің асыл қасиеттеріне ешкімге ұқсамайтын дара жолына қанық. Ол бүгінде ел ордасы Нұрсұлтанда жүрсе де, әкесінің туған күні деп хабарласқан бізге жылы жауап қатып, Атырау халқына айтарын жеткізді. Бүгін әкем өмірде болғанда үлкен шығармашылық кеші өтермеді деп ойлаймын.
Әкем өмірден өткелі өмірі мен шығармашылығы жоғарғы деңгейде насихатталып жатыр. Оның бардық лирикалық жанрдағы әндері, поэзиялары терең зерттелуде. Әндерін тыңдармандары қолдаушылары барда ешқашан өшпейді деп есептеймін. Осы уақытқа дейін екі кітабы, үш ән жинағы жарық көрді. Осыған ықпал еткен Атырау халқына, оның азаматтарына Табыл Досынов атындағы қоғамдық республикалық қордың директоры Бижан Қалмағанбетов ағамызға үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Әкеміздің шығармашылығына байланысты, мерейтойына байланысты Атырау қаласында, Ақтөбе қаласында, шет мемлекеттерде үлкен кеш өткізу жоспарлануда. Сол кештерде сіздерді күтеміз. Әкеміздің шығармашылығы, әкеміздің әндері ешқашан өшпейді деп есептейміз. Арда Азамат тірі болса, бүгін 56 жасқа толар еді. Табылдының әндері қазақ мұрасының шоқтығы биік қазынасы. Тыңнан түрен салған туындылары өзі бүгінде арамызда жоқ болса да, әлі күнге дейін жұртының жадында. Сүйікті әндері санада сайрап тұр. Өлмес өнер еш уақытта ұмытылмасы хақ. Ақ дидарың ай сен, ақ дидарың ай. Көңіліңде сезіммен от күй бар нерекем ай. Жүрегімді сен неге көп қинадың ай. Жүрегімді сен неге көп қинадың ай. Ақ дидарың ай. Ахан Иғлам, жаңалық қызметі.